Сәлем достар баршаға. Бүгін мен бауырсақтың рецептісімен бөлісетін боламын. Бұл қамырдан нан пісірсе де өте әдемі шығады. Алдымен ұнымызды електен өткізіп дайындап аламыз. Ұнымызға дрожь, ванилин, қант, аздап тұз дәміне қарай үстінен сүт суымызды құйып, аз-аздан қамыр илейміз. Ұнымыздың сортына байланысты аздап су, аздап сүт қосуымыз мүмкін. Құрамын міндетті түрде описанияға қалдыратын боламын. Жасап көруге кеңес беремін. Өте жұмсақ, үлпілдеп, әдемі болып шығады. Жақсылып илеген қамырымызды 1-1,5 сағатқа жылы жерге жауып, бетін алып қоямыз. Дайын болған қамырымызды жақсылап жайып, қатты жұқа емес қалыңдықта жайып аламыз. Бауырсақтың формасымен кесіп аламыз. Ал мен бокалмен кестім, ал сіздер қалаған формада кессеңіздер болады. Артылған қамырдан мен аздап нан жасадым, пешке салып қойдым. Міндетті түрде бауырсағымызды 10 минуттай тындырып қоямыз. Келесі кезекте отта қызып тұрған табамызға салып бір-бірлеп пісіріп аламыз. Жақсылап. Астын жай қоямыз, орташа отта, себебі қатты қойсақ арасы піспей қалуы мүмкін. Барлығын пісіріп алдым, ал мінекей бауырсақ дайын. Менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар.